Баршаңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге мен Алма, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен өте нәзік, әдемі, қардай аппақ, тойымды және дәмді салат дайындайтын боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бастайық. Құрамына аз зат кетеді және өте оңай дайындалады. Алдымен бізге 150 грамм сыр керек болады. Сырды үккіштен өткізіп аламыз. Мен алдын ала 4 жұмыртқа қайнатып қойғанмын. Сол 4 жұмыртқаның сарысын сырдың үстіне саламыз да ағын алып қоямыз. Содан соң бізге краб таяқшалары керек болады. Краб таяқшаларын да үккіштен өткізіп қоямыз. Содан кейін бізге бір дана қияр керек болады, қиярды да үккіштен өткіземіз. Дәміне қарай доз бұрыш саламыз, үстіне 3 ас қасық майонез салып, жақсылап араластырамыз. Араласқан салатымызды ыдысқа салып, дөңгелек пішін жасаймыз. Енді алып қойған жұмыртқамыздың ағын үккіштің ұсақ жағынан өткіземіз. Міне енді жұмыртқамыздың ағын дөңгелек пішін жасап қойған салатымыздың жан жағын бетін жағып шығамыз. Міне біздің әдемі салатымыз дайын болды. Сыртынан қарасаң тортқа ұқсайды. Дәмін айтып жеткізу мүмкін емес. Өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Мерекелік дастарханға дәл келеді. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Алдыда әлде ерекше рецепттер көп болады. Сау болыңыздар.